Алматы тұрғындары енді қаңғыбас иттер жайлы ақпаратты 109 жедел желісіне хабарласып айтуына болады. Оның арқасында халықтың өтініші нақты категория бойынша қабылданып, көмек тез арада көрсетіледі. Бүгін қаладағы ветеринарлық қызмет жарты жылда атқарған жұмыстарын жіпке тізді. Белгілісі 10 мыңға жуық қаңғыбас ит пен 100-ден астам көше кезген мысық ұсталыпты. Қазір Алматыда иттерді аулау гуманды жолмен жүргізіледі дейді мамандар. Жануарларды жарақаттама үшін арнайы торлар мен гелді ілмектер қолданылады. 109 уже функционирует. Дегенмен біздегі бұрынғы колл-центрдің нөмірін әлі өшірген жоқпыз. Айта кетейік, өтініштер қазір екі жақтан да қабылданады. Бұл халықтың шатасып қалмауы үшін жасалып отыр. Ал 109 желісі бойынша түскен арыздар нақты екі категория бойынша сараланады. Біздің мекемедегі барлық қажеттіні желіге енгіздік. Қаңғыбас ит мысықтан төнетін қауіп категориясының ішінде қауіп алу, шабуыл секілді тармақтар бар. Алдымызда жұртқа жедел көмектессек деген мақсат тұр.